Менің ұстаз болуым бәлкім ол жүрегімнің батырлығы, сезімнің ақылдығы, мінезімнің жайлылығы, я болмаса білімнің байлылығынан болса керек. Менің ұстаз болу арманым бала кезімдегі өзіме білім берген ұстаздарыма еліктеуден басталды. Ал қазір өзімде, өз шәкірттеріме, өз сөзіммен де, ісіммен де үлгі болуға тырысып жүрмін. Заманауи әлемдегі педагог, ол мен үшін заман ағымына сай біліммен қаруланған, ой өрісі жоғары, зерделі, жан-жақты дамыған жан. Өмірдегі мақсатым ұлағатты ұстаз болу. Басты міндетім алған білім мен тәрбиесін ұштастыра алатын, өз өміріне өзі басшылық жасай алатын, өзін-өзі дамытуға ұмтылған, ашық мінезді тұлғаны тәрбиелеу. Ал қазір заман сұранысы білім беруде жаңалыққа жаны құмар, шығармашылықпен жұмыс істеп, оқу мен тәрбие ісіне еніп, оқытудың жаңа технологиясын шебер меңгерген педагог. Міне осы сұранысқа сай болу үшін үлкен күш-жігер керек. Біздің мамандық елдің болашағын көркейтіп, жас ұрпақты тәрбиелейтін, жауапкершілігі мол киелі мамандық. Ондай мамандық иесі меніңше әрқашан өресі биік болып, сөйлеген сөзінен де, ойлар ойынан да маржандай тізілген ілтипат пен парасаттың өрнектерінен әсемдік әлемі көрінетін, көкірегі жақсылыққа толы, мейірімді, білім-білікке ұласқан ізденімпаз, ел жанды, адамгершілігі жоғары адам болу керек. Мен ешқашан бойымдағы білімме қанағаттанбайтын жанмын. Әркез өзіме таңсық емес дүниелерді көріп білуге, үйренуге құмармын. Шәкірттеріме де күн сайын өзіңе таныс емес бір ақпаратпен таныс, үйрен, біл деп айтудан жалықпаймын. Себебі бұл әлемнің кереметтерін біліп тануға біздің ғұмырымыз жеткіліксіз. Ұстаздықты жаным сүйеді, ол менің сүйікті ісім. Сол себепті де болашақта өзімнің де, шәкірттерімнің де алар асуы биік екендігіне кәміл сенемін. Атасының еркесі болып өсті, бірақ тез есейді. Мен еркемін деген емес. Мазасыз бала болды, бір орында отырмайтын, бірақ ұғымы тез зерек бала болды. Нұрсая Марғұлановна бізге үнемі күніне бір жаңа дүниені үйреніңдер деп үйретеді. Ол жүзі жылы болғанымен өзіндік ұстанымдары бар қатал адам. Нұрсая Марғұлановна ақылды, парасатты және де мейірімді ұстаз. Ол кез келген іске жауапкершілікпен қарайды. Ол мұғалім деген атқа лайықты өзін ұстай біледі. Жауапкершілігі мол, әр ісін аяғына жеткізіп, өте тиянақты мұғалім. Нұрсаяның көзге ерекше түсетіндігі үлкендерге деген сыйластығы және құрметі. Жастардың арасында және мектептің қоғамдық жұмыстарына белсенді қатысады. Ол өте ақкөңіл, көмек беруге әрдайым дайын, және де шығармашылыққа өте жақын жан. Анашым менің өмірімнің мәні. Анам жақсы, мен анамды жақсы көремін.